расында адам баласы өз табиғаты бойынша күнә мен қате жасаушы әрі сондықтан да мұсылман адам күнә мен қатеге түскенде тәубе етуге және аллаһтан кешірім сұрауға асығуға міндетті ал аллаһ тағала пендесі оған тәубе еткенде қуанады хадисте Аллах өз пендесінің тәубесіне сендердің әлдебіреуің ешбір жан жоқ айдалада жоғалтқан түйесін қайта тапқандағы қуанышынан да қатты қуанады деп айтылған әрі мұсылман адам оңашада қалғанда жасалатын күнәлардан аулақ болуы керек өйткені аллах тағала күнәсін адамдардан жасыратын бірақ Аллахтан жасырмайтын адамдарға сөгіс айтады аллах тағала былай деді олар адамдардан өздерінің жаман істерін жасырады бірақ аллаһтан жасырмайды аллаһ олардың түнделетіп ол разы болмайтын сөздер айтқан кезінде олармен бірге еді аллаһ олардың не істегендерін біліммен қамтиды әрі пайғамбарымыз да саллаллаху алейхи уассалям оңашада қалғанда жасалатын күнәлардан қатты сақтандырып былай деді мен үмметімнен қиямет күні тихама тауындай үлкен мөлшердегі игі істерімен келетін адамдарды білемін бірақ аллаһ олардың осы игіліктерін тозанға айналдырып жібереді сонда саубан уа аллаһтың елшісі бізге ол адамдарды сипаттап беріңіз әрі біз өзіміз білмей солардан болып қалмаумыз үшін бізге олардың кім екенін баяндап беріңіз деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям расында олар сендердің бауырларың әрі сендердің тектестерің олар да сендер сияқты түнде тұрып намаз оқиды бірақ бұл адамдар аллаһтың тыйым салған нәрселерімен оңаша қалса оларды бұзады деді мұсылман адам оңаша жасалатын күнәлардан келесі нәрселер арқылы құтыла алады аллаһқа дұға ету әрі жалбарыну арқылы күнәлар мен мойынсұнбаушылықтан пана іздеп жалбарыну нәпсіге қарсы джихад жасау және оның сыбырлауларына тойтарыс беру және оны аллаһқа мойынсыну арқылы тазарту шама жеткенше оңаша қалудан аулақ болу ізгі салиқалы адамдармен араласу Аллах тағаланың бақылауын және ол мұсылман адамды кез келген жағдайында көріп тұрғанын сезіну мұсылман адам өзі құрметтеп қадірлейтін адамдары оның осы күнәні жасап жатқанын көріп тұрса не болатынын сезіну өзінің Аллақтан ұялатынын және оның пенделерінің ішіндегілерден ұялатынын сезінуі хадисте әрі аллахтан өз әулетіңнен болған адамнан ұялатындай ұятпен ұял деп айтылған адамның өлімді ол оған күнә жасап жатқанда келіп қалуы мүмкін екенін және ол осындай жағдайда қалайша өз раббысын жолықтыратын еске алу аллах тағала өзінің тақуа құлдарына уәде еткен сыйларын және мойынсұнбаушы әрі күнәһар құлдарына уәде еткен жазаларын еске алу әрі егер сен күннен бір мезгіл оңашалансаң да оңаша болдым деп айтпа бірақ менің үстімнен бақылаушы болды де әрі Аллах міндетті түрде сәт сайын істелгенді есепке алады және одан жасырылған ешбір нәрсе жасырын қалмайды деген сөздер нендей маржан